Бөлімше! Ұйқыдан тұр! Тағдарлар, менің ұйқым әлі қанған жоқ. Бүгін мен өзімді жақсы жағынан көрсетім керек. Әңмен дұға жауынгер, тұр! Қару-жарақ жайында және әскер қызметшілері біздің тыныштығымызды қалай қорғайтыны жайында білгің келсе, біздің бағдарламаны жіберіп алма. Ояңдар, тұр! Киінеміз, жауынгерлер, тездетеміз. Бол! Жүр, тек тұр. Жинақтал. Жинақталу үстіңгі киімнен астыңғы киімге қарай жасалады. Жинақталу доғар. Жүр, тек тұр. Қазір біз таңғы жаттығуға баратын боламыз. Оңға. Жаттығу алаңына қарай. Жүгірі, адым, бас. Екі, үш, Бұл балалар әскерде не істеп жүр? Өз елінің нағыз азаматы нені білу керек? Тіпті кішкентай болса да, Қазақстанда біз алғаш рет болашақ отан қорғаушылардың көзімен әскери ерліктің қалай шыңдалатынын көрсетеміз. 6 бала әскери дайындықтың барлық кезеңдерінен өтіп, Қазақстан әскерінің жауынгері ретінде түрлі дағдыларды меңгереді. Бол, тездетеміз. Күмізді заттарымызды аламыз. Төсекті жинаймыз. Тек тұр. Киінуді баста. Жүр. Тек тұр. Жарайсыңдар, сарбаздар. Өте жақсы. Нағыз жауынгер болып келе жатсыңдар. Сержан мырза, сұраққа рұқсат бар. Рұқсат. Бұл қалай тақып өтеміз? Жауынгерлер, бүгінгі сабақта теория жүзінде жаппай зақымдану қаруларымен танысатын боласыңдар. Яғни жер бетіне жаппай зақым келтіретін химиялық, биологиялық, радиациялық қаруларға қалай төтеп беру керек екенін үйренетін боласыңдар. Ал тәжірибе жүзінде Калашников автоматын тазалап үйренесіңдер. Түсінікті ме? Солай! Оңға. Таңға шуге. Адым, бас. Тез. Шынымды айтсам, мен әскерден шаршадым. Ешқандай бұзақылық жасай алмай жүрмін. Біздің сержантымыз бәрін біліп қойды. Ештеңе жасыра алмайсың. Менің ойымша, ол мені күні бойы аңдып жүреді. Таңға түсуге кіріс. Ас болсын десаншылар. Нұрсұлтан,
Қанша осы жердің бәрінде бейне бақылау барса. Неге олай ойладың? Тоқтат. Не әңгіме бұл бітпейді. Тұр. Тек тұр. Қатардағы қуаныш. Тоғар. Мен сені өте жақсы білем, білесің бе? Тағы да бір бұзақылық ұйымдастырайын деп жүрсің бе? Естімей тұрмын. Жауынгер бұл әскер, әскерде ондай бұзақылыққа жол жоқ. Түсініп тұрсың ба? Неге? Ештең етпес, сержант таңқаман екенім рас болса, әлі-ақ түзеліп кететін боласың. Түсінікті ме? Дәл солай. Ал қазір кезектен сейден жуатын боласың. Түсінікті ме? Дәл солай. Отыр. Таңға ішуге кіріс. Тағы бір бұзықтық дейді ғой. Оғаш қылық па, дұрыс қылық па, бәрібір емес пе? Керісінше ер балалар арасында бұзықтық көп болу керек. Бұл мен бұзықтықтарын біліп қоя береді. Әлде менің бұзықтығым ерсі көріне ме? Сержант ағай дұрыс айтқанда шығар. Түзел, тек тұр. Мен өскенде сержант таңқаман сияқты болғым келеді. Я, мен де кішкентай кезімде әскерге барсам деп армандайтынмын. Дұрыс айтасың, жауынгер. Әскери қызметшілер әрқашанда сыйлы болған. Себебі оның басты міндеті отанды қорғау. Түсінікті ме? Дәл солай! Түзел, тек тұр. Сұрақтарың аяқталса, оңға. Сыныпқа қарай. Адым, бас. Менің де әкем солай деп айтатын. Меніңше, әскери қызмет нағыз ер азаматтарға арналған қызмет. Кешегі сотқарлар, аналарының еркелері, әскери казармада жас жауынгер мектебінен өтуге бел байлаған 6 кейіпкер. Олар әскери өмір мен азаматтық өмірдің қандай айырмашылығы бар екенін үйренеді. Алдарында нендей сынақтар күтуде? Қызық оқиғалар ма, жоқ әлде қиын сынақтар ма? Бізбен бірге болсаңыздар, бәрін бірге көреміз. Бөлімше, тұр! Тік тұр! Назар ортаға. Сержант мырза, бөлімше сабаққа дайын. Бөлімше командирі, қатардағы тұрсыңыз. Саламатсыңдар ма, десантшылар? Саулық тілейміз, сержант мырза! Еркін тұр, отыр. Еркін тұр, отыр. Жауынгерлер, бүгінгі тақырыппен таныс болыңдар. Барлығымыз жазып аламыз. Жаппай зақымдану кезіндегі қорғаныс киімі. Ол киіммен танысуға арнайы маман келіп отыр. Маманды ортаға шақырамыз. Жауынгерлер, назар ортаға. Құрметті жас сарбаздар, сіздермен бүгінгі өтілетін сабақ химиялық және радиациялық биологиялық шабуылдар болған кезде қорғанатын арнайы киім үлгісімен сіздерді таныстыру. Қалай киюді көрсететін болсақ, ең алдымен арттағы плашты түсіреміз. Содан кейінгі аяққа киетін шұлық болады. Оны түсіп кетпеу үшін белдікке байлаймыз. Жауынгерлер, 21 ғасыр технологияның дамыған кезеңі. Соған байланысты әскери қару-жарақтарда дами түсті. РХБК – радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс. Сержант мырза, сұрақ қоюға рұқсат па? Рұқсат. Сонда бұл жаппай зақымдану қарудан қорғаныс киім ба? Дұрыс сұрақ. Бұл жаппай зақымдану қаруынан қорғаныс киімі. Осындай болып киіледі. Аяққа, денеге және де басқа газ тұмша киіледі. Ядырлық қару жайлы деректер. Сен білесің бе? 1945 жылдың 9 тамызында американдық әскерлер Жапониядағы Нагасаки қаласына Фатман атом бомбасын лақтырды. Нәтижесінде 200 мыңға жуық адам қаза тапты. 1971 жылдан бастап Greenpeace ұйымы әлемдегі ядырлық сынақтарға қарсы шықты. Әрбір ядырлық державада мемлекет басшысы ядырлық қару үшін жауап береді. Яғни, ядырлық соққы беру туралы бұйрықты тек президент қана береді. Ядырлық соғыс нәтижесінде жер 90 минут ішінде өмір сүруге жарамсыз болуы мүмкін.
Ғалымдар ядролық соғыс нәтижесінде планетада екінші мұздық кезеңі басталады деп ескереді. Өйткені ядролық жарылыстар атмосфераға күн сәулесіне тосқауыл жасайтын шаң мен түтіннің үлкен, шамамен 150 миллион тонна бұлттың көтереді. Қазіргі заманғы ракетаға қарсы қорғаныс жүйелері өз нысанына жетпеген ауадағы ядролық зымырандарды жоя алады. Сізге мырза, сұраққа рұқсат па? Рұқсат, жауынгер. Ядерлік қару қандай мемлекетте бар? Ресми түрде бұл қару Ресей, ақш, Ұлыбритания, Франция және де Қытай мемлекеттерінде бар. Сонымен қатар Израиль, Үндістан, Пәкістан және де Солтүстік Корея мемлекеттері де бұл қаруды қолданбайтынын жоққа шығармайды. Түсінікті ме? 1968 жылдың 1 шілдесінде ядролық қаруларды қолданбау жайлы халықаралық келісім жасалды. Ол келісімге 189 мемлекет қосылды. Бұл қарудың аты айтып тұрғандай көптеген адамдарға зиян келеді. Тек қана адамға емес, табиғатқа, жан-жануарға, жергілікті жердің флорасы мен фаунасына барлық толықтай зиян келтіреді. Жалпы қарудың жұмыс жасау принципі аяқ асты шабуыл жасау арқылы үлкен көлемге зиян келтіру. Түсінікті ғой? Сондықтан осындай құралдар арқылы жауынгерлер қорғанады. Жаппай зақымдау қаруының түрлері: ядролық, химиялық, биологиялық. Сержант мырза, қолғапты не үшін киеді? Екінші түрі. Қолғапты не үшін киеді? Яғни биологиялық, химиялық және де радиациялық шабуылдар жасалған кезде арнайы зиян келетін және теріден өтетін басқа да улы газдар, улы сұйықтықтар тимес үшін денеге, аяққа, тіпті қолға да осындай қорғаныс киімдерін киеді. Түсінікті ғой? Ондай қарулардан қорғану үшін арнайы бас киім, респиратор, қорғаныс жамылғылары, комбинезон және қолғап қолданылады. Тағы бір айтаты кететіні, бұны шешкен кезде шешу әдісі желге қарама қарсы тұру керек. Сосын газ тұмшаны ең соңында шешу керек. Мен сіздерге қазір қалай шешу керек екенін көрсетейін. Ең алдымен клатч шешеміз. Қолмен ұстамаймыз, арнайы қолғап арқылы. Сосын қолғап, түсінікті ме? Ең соңында газ тұмшаны шешу керек біз. Түсінікті ғой? Тағы бір түрі желге қарама қарсы. Осылай оны жамылып отырып қорғануға болады, түсінікті ме? Осылай отырып қорғануға болады. Бұл жарылыс тез арада орын алған кезде орындалатын қорғаныстың түрлері. Сержант мырза, сұраққа рұқсат па? Тыңдап тұрмын. Осы үш әдістің қайсысы ең жақсысы? Ең жақсы жаңа комбинезон түрінде киген үлгісі өте дұрыс болады. Ол кезде қимылдау ыңғайлы. Әрбір адам, жас бала да ядерлік шабуыл кезінде қорғануды білу тиіс. Мектепте де осыны үйретсе ғой. Бұдан әрі жас жауынгерлер қандай жағдайға тап болатын көресіңдер. Командир оларға қаншалықты күрделі сынақ дайындаған екен. Бізбен бірге болыңыздар. Бөлімше тұр. Жауынгерлер, осымен сабағымыз аяқталды. Ал енді келесі сабағымыз Калашников автоматын атуға дайындап, жабдықтауды үйренеміз. Түсінікті ме? Жөл, тек тұр. Жауынгерлер, қазір біз автоматты соңғы тексерістен өткізіп, атуға дайындауды үйренеміз. Алақай, қазір автоматпен атамыз ба? Доғар әңгіме. Атпаймыз. Қазір бөлшектеп автоматтың құрылысын үйренеміз. Яғни атуға дайындаймыз. Ату алдында автоматты бөлшектеп шашамыз. Яғни автоматтың құрылысын, әрбір бөлшегін көрсетеміз. Яғни жауынгерлер, бұл Калашников автоматы. Қатты күтімді қажет етпейді. Дегенмен, қаруды атар алдында алдын ала бірі тексерістен өткізген жөн. Калашников автоматын тазалау жауынгердің күн тәртібіне міндетті түрде енгізіледі. Жауынгерлер, автоматты күнделікті тексерістен өткізіп, қадағалап отыру қажет. Егер де автомат істен шығып қалса, оны дереу командирге айтқан дұрыс. Автоматты атуға дайындау кезеңдері:
шашылған автоматтың бөлшектерін тазалап тексеру, арнайы май жағу, автоматты жиналған күйінде тексеру, оқ жатарда тексеру. Жауынгерлер, күнделікті тексеріс кезінде автоматты дұрыстап тексерген жөн. Егерде бір бөлшегі сырылған немесе майысқан болса, оны дереу ауыстырған жөн. Және де командирге айтатын боламыз. Түсінікті ғой? Дәл солай. Ендеше жауынгерлер бүгінгі автоматты бөлшектеп тазалауға сендердің арттарында тұрған аға жауынгерлердің көмектеседі. Ендеше автоматты бөлшектеп тексеруге кіріс. Бұл шын автомат па? Байқа, атылып кетпесін. Әңгімен доғар. Қарулы адамнан бәрі қорқады. Оны бәрі сыйлайды. Бірақ қарулы адамда жауапкершілік болу керек деп ылғи айтады сержант мырза. Өйткені оның қолында адам өмірі. Қарумен ойнауға болмайды. Ал енді жауынгерлер шүберекпен автомат тазалауға кірісеміз. Неге мен мына шүберекпен? Бұл автомат тазалауым керек. Тазалаңдар өздерің. Бізге түсіндіріл ғой. Автомат әр қашанда атысқа дайын тұру керек. Қатардағы Қуаныш, маған кел. Қатардағы Қуаныш сіздің бұйрығыңыз бойынша келіп тұр. Қолын түсір. Тек тұр. Менің байқауымша сен қару тазалағың келмейді. Демек бұйрықты да орындағың келмейді. Солай ма? Ендеше заттарың жинадап жерден кет. Үйіңе қайт. Жоқ, сержант мырза, мен үйге барып не істеймін? Мен бәрін түсіндім. Доғар әңгіме. Сеніңше біз бұл жерде ойнап жүрміз бе? Жауынгер, сен әскердесің. Бұл әскер. Саған автомат берілді ме? Демек сен тазалауың керек. Ал сен тазаламайын деп ойланып тұрсың. Отанды кім қорғайды? Түсініп тұрсың ба, сарбаз? Иә, Және сапқа тұр, бар тазла. дәл солай. Ағай, мен тазалай. Ешіп тазалай ма? Жалпы жаман емес. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Ал енді жауынгерлер сендерді көптен күткен түскі ас күтті. Оға, ады бас. Ас болсын десаншылар. Қатардағы жауынгер айбынды алатын болсақ, ол өте бұзық бала. Өзінің жасап жатқан бұзықтықтарын көрмейді деп ойлайды ғой деймін. Сәл еркелеу. Әрине, ерте ме кеш пе өз-ақ түсінетін болады. Әскер балаларды өзгертеді. Біз оған барынша көмектесетін боламыз. Негізінде бойында дарыған қасиеті нағыз әскери адамға арналған қасиет деп ойлаймын. Өте алғыр жауынгер. Қымбатты досым, саған әскерден жалынды сәлем. Сені әбден сағындым. Есіңде ме? Сыныптастарымызға неше түрлі бұзықтық жасаушы едік қой. Мұғалімдері де байқамай да қалатын. Сол күндерді қатты сағындым. Бірақ бүгін сержант мырза үйге қайтасың деген кезде қатты шошып кеттім. Әскер өте қиын болғанмен нағыз ер азамат бұл сынақтан өтуі тиіс деп ойлаймын. Командиріміз солай деп айтты. Мен оған сенемін. Келесі бағдарламада әскер өмірінің тағы бір қызықты күнін тамашалайсыздар. Қапы қалмаңыздар. Бұл маусымда біздің кейіпкерлерімізбен бірге жас сарбаз мектебіне қатысыңыз.